Бронясыз топ-1. Нормальный бір естіліп тұр. Давайте, достар, осы челленджді орындайық. Тағы бір челленджді астыға жазып кетіңіздер. Ассалаумағалейкум, достар. Ал біз бастаймыз. Басып коммент жазып кетіңіздер, достар, және подписканы ұмытпаңыздар. Достар, алдыңғы видеода кодовое слово айтқанмын. Дәл осы жігіттер менің экраныма шықты, достар. Ал тағы да бір кодовое слово бар бүгін. Ассалаумағалейкум, достар, сендермен бірге мен, Атаман. Бүгін біздер бронясыз топ-1 челлендж түсірген болатынбыз. Так, енді соны көріп, лайк басып кетіңіздер. Вот, достар, дәл қазір мен М60, нормально өзіме керекті бір оружияларды тауып алған болатынмын. Так, мына үйде вообще дым қалмапты ғой. Негізі астында адам болған секілді. Жаңа мен шамалы бір АФКшный етіп едім. Оны ешкім байқамапты даже. Так, мына броня істей алмаймын, иә, өкінішті, әрине. Так, енді мына үйді барлығын. Так, менде нормально лут бар. Аптечканы қазір шамалы аламыз қазір. Орнымды босатып алайын, сосын барып алармыз. Так, мына жерден катананы обязательно аламыз. Мына жерден, так, дробаштың оған тастап тастайын ба? Так, мына жерден шамалы тастап жіберейін. Аха, сосын терезеден секірейін да, аптечкамды алайын, достар. Тек М60-ымды қайтарыңдар менің. Так, во, нормально енді. Мына жерде о МП-40, өте керемет оружие, әрине. Мыналардың орнына қолдансақ болады. М60 пока деп қояйық да. Так, енді мына жерден граната бар екен, сковорода. Менде барлығы бар, тек бір килл жоқ менде, и барлығы бар, нормально менде. Нормальный лут жасадым, осы маған жетеді, шүкіршілік етеміз енді осыған. Енді бір мәнісі болар, не деген менде. Так, мына үйдің крышасында дым жоқ екен, иә, о, рукоятка бар. Так, осыны ала саламыз, енді секіреміз де, бір адам іздеуіміз керек. Так, ана сары зонаға барсақ па екен, а? Сол жақта адам көрінеді ау маған. Сары зонаға пикке келіп жеттік, өте опасно. Мына іште адам болады енді, 100% болады бұл жерде, өйткені бәріміз білетіндей, мінекей, мінекей адам. Так, енді мен бұны скиллым қатты емес болса да, бір тактикамен алып тастауым керек, а то енді жеңіліп қалам ба деп қорқасың ғой енді. Дегенмен де нөл килл мынау. Так, о, әдемі, әдемі, бұл нормально, нормально. Так, бомбамен по-любому жарылатын едің сен, так что киллың ажалың. Так, жаңа мен жаңа броня алып қойыппын жаңа өлтірген адамнан, енді ғана байқап жатырмын, достар. Так, мына жерде мина бар екен да. Мына жерде адам жоқ па? Бірақ самый главный адам болмаса болды. Енді мына жерлерді контролировать етіп отырамыз, әрине. Так, мына жерге мина қойып қояйын. Минаға түскен адам тірі қалмайды ғой енді, не дегенмен де, бірақ оны жарып тастайды ау төменнен, төменгі этаждан, әрине. Так, мына окнодан енді біреулерді ату керек, әйтпесе кило жинау керек, короче айтқанда. Раз, два, три. Ой, бір, достар, мына жерде че то болмай жатыр, менің қолым шықпай жатыр. Адам, адам естіп жатырмын. Так, че то, а, мина жарылды, кіреді қазір. Опа, привет. Так, екілік дробашпен шығамыз да атамыз. Оп, ол секіріп үлгерген жоқсың ғой, қасқа маңқай екенсің, е мое. Так, мына жерде лутын алып алайық, оның керек болады бізге. Так, бронясы керек емес, самый главный бағанағыдай алып қалмау керек. Бағана алғанмен оны пайдаланған жоқпын, так что это нормально. Так, достар, енді мына жерге мина қойып кетейік. Келген адам түсер, лутать еткен адам түсер. Вот, достар, енді мына жерге енді тағы адамдар келіп жатса, допускать етпеу керек оларды вообще, әйтпесе олар құтырып кеткен десек те болады. Так, вообще адам көрмей тұрмын че то, енді шамалы күте. Сонымен қорта келе зонада келе жатыр, мен де түсем деп шештім және де мына адамды өлтірем деп шештім. Так, о, бір адаммен бір ақ удармен спайт болып қалды ғой мынауың дегенің. Так, мынаның артында оған адам атты, иә. Так, о, атса егер, мынаның артында болса, так, біздің алдымыздан күтіп алмады, иә. А, жоқ, күтіп алмайды, забордың артында тұр, әне, забордың артында тұр. Так, өлтіруге шанс бар бізде. О, у, жаман емес, бірақ мен де ақылдымын ғой, бро. Дишка, все, изи, төрт киллымыз біздің қоржынымызда. Енді бір килл жасасақ, сол жетеді бізге. 5 киллмен топ-1, это нормально деп білемін мен. Так, енді мына жерде лутать етейінші. Так, бронясы керек жоқ дәл қазір. Мына жерде емделіп алайын, ешкім басыма қадап тастамаса, әрине. Так, енді кеттік, зонаға қарай жылжи берейік. Так, зонаның ішіне кіріп алуымыз керек енді. Мына жерлерде адам жоқ па? Уже чисто ма барлығы? Менің ойымша, солай секілді. Енді мына жерден алдымыздан күтіп алмаса. Әне, самолет ұшып бара жатыр. «Привет» деп эмоция көрсетейін десем, зона артымнан келе жатыр, иә. Так, енді мына канаткамен анаяққа барайын, достар, шамалы зонаға кірейін. Енді зонаны күтіп отпаймын, крысалар сияқты, әрине. Так что бірден зонаның ішіне кіреміз да, нагло барлығын өлтіретін боламыз. Енді өлтірмесек те, тырысатын боламыз өлтіруге. Так, мына жерде адам бар ма өзі? Так, мен аны қойып кете салдым. Енді бір жамандығымды әркімге тигізіп жүрсем болады. Енді зонаның ішіндеміз, так что мына төбесіне көтеріліп алайық. Адам болмаса, бізді күтіп алмаса, әрине. Адам жоқ екен, қуанышқа орай, әрине. Так, мына жерлерде енді адам бар ма, қарап алайықшы. Бар. Так, анау адам ба? Жоқ, жоқ, адам емес ол. Так, әне адам. Ой, адам кіріп кетті ғой ананың ішінде, иә. Так, ананың ішінде адам бар, достар. Мен адам естіп тұрмын, маған келе жатыр біреу, маған келе жатыр, достар. Походу, маған біреу келе жатыр, иә, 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 естіліп жатыр, естіліп жатыр. А, міне, келе жатыр. Раз, два, ей, ей, өлім, мынау не болды? Пинговать етіп жүр ғой анау. До того маған менде урон берілген жоқ. Так, менде средний настройка болсын ау деймін, урон берілмейді деп естігенмін мен солай. Ең келесіде высокиймен ойнап көруіміз керек, телефонымыз қатпаса, әрине. Так, қаяқта ол, вообще түсінбей тұрмын, достар. Мына жақта бомба лақтайын, если чё, ол түсіп қалар деген үмітпен енді, әрине. Так, стенамызды алып алайық. Бізде төрт стена, төрт килл, барлығы жаман емес бізде, иә. Төрт килл, төрт стена. Так, енді зона келе жатыр, соған қарай жылжи беруіміз керек, әйтпесе біз минус болатын секілдіміз. Мына жерде тұрса да, оған бомба лақтырып жіберейін. Менде бомба көп, так что лақтыра берейікші деген не ғой енді, сенімім ғой. Так, енді күтейік. Анау қаяқта өзі, анау? Так, е, зона келеді, зона. Мен байқамай да қалыппын ғой ананы іздейін деп. Ананы, менің ойымша, өлтіріп тастады уже. Е, мені минама түсіп кетейін деп жатырмын мен өзім. Так, яғни менің артымнан ешкім келмеген. Менің хпым аз, қазір мені өлтіріп тастайды, иә. Стопудов қой, қазір алдымнан күтіп алады, алдымнан. Жоқ, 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 күтіп алған жоқ. Так, онда емделіп алайын осы моментті пайдаланып, әйтпесе, әйтпесе атып тастайды ау деймін мені. Так, енді жоқ, жоқ, адам қаяқта екен? Ол жақта адам жоқ, по идее. Так, аптечканы ала салайын, керек болады менде бәрібір. Броня жоқ, дым жоқ. О, бот, привет, пока. Все, достар, осындай тоба дейін мен видеоны аяқтаймын. Видеоны ұнаса, лайк басып, коммент жазып отырыңыздар. Ал сіздермен бірге болған мен, Атаман. Амандықта жүздескенше. Короче, кодовое слово #победа деп жазыңыздар, достар. Мен соған лайк басамын және келесі видеода сіздер экранға шығатын боласыздар. Сау болыңыздар. Басқа ешкімге сенбеймін, сен үшін дайым. Жүрегім кең дейін, жүрегің жаралы. Әкелші емдейін, мендегі сезімді дәрі қып демдейін. Свела меня.